Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби ажмаин. Қиянатшыл болудың, яғни аманатқа қиянат жасаудың исламдағы тыйым салынғандығы туралы. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам аманатқа қиянат жасағанның иманы жоқ, берген уәдесінде сертінде тұрмайтынның діні жоқ деген. Сол ішінде дана бабаларымыз егер оған аманат тапсырылса, ол қаншалықты қиын болса да аманатқа қиянат әсте жасамаған. Аманат деген нәрсеге көзінің қарашығындай қарап, оған өте қатты мұқият мән берген. Сол ішінде аманат ұғымы біздің елде ең көркем түрде сақталған деп айтсақ болады. Сол ішінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам аманатқа қиянат жасағанның иманы берген уәдесінде тұрмайтынның діні жоқ деп ескерткен еді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам келесі бір хадисінде былай дейді. Мұнафиқ, яғни екі жүзді адамның үш қасиеті болады. Немесе үш белгісі болады дейді. Біріншісі, сөйлеген кезде өтірік айтады. Екіншісі, уәде берсе уәдесінде тұрмайды. Үшіншісі, аманат тапсырсаң аманатқа қиянат жасайды деген. Мұнафиқ дегеніміз екі жүзді, Аллаға сенбесе де сендім деп өзін де өзгелерді де алдайтын, қиямет күнінде ең ауыр азап тартатын адамдар. Бұлар кәпірден де жаман. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұнафиқтардың бойында болатын осы қасиеттерден біздерді өте қатты сақтандырып, ол егер қасиет бойымызда болатын болса, дереу арада сол қасиеттен арылудың керектігін айтқан. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұнафиқтың негізгі үш қасиетін біздерге ерекше айтқан. Соның біріншісі, әлбетте, сөйлеген кезде өтірік, жалған сөйлейді. Уәде берсе уәдесінде тұрмайды. Үшіншісі, аманат тапсырылса, аманатқа қиянат жасайды дейді. Ал енді білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям надандықтың шыңына шыққан кездің өзінде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әлі пайғамбарлық келмей тұрған кезінде Мухаммадул Амин деген лақабымен танылған еді. Яғни сенімді Мухаммед деп танылған еді. Өзінің қас дұшпандары құрайштықтар оны өлтіруге бел буған күннің өзінде аманатын Хазрет Али радиаллаху анға тапсырып, оны есіне қайтар деп өзі жасырын түрде хижрет жасаған еді. Қарап тұрсақ, дұшпанның затына да қиянат жасамаған еді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Сиярды оқып отыратын болсақ, құрайштықтар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға дұшпан болып, қас болып, соғысып жүрген күннің өзінде бір бағалы болған, қымбат болған бір бұйымын немесе бір ісін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзіне кеп тапсырады деді. Қарап тұрсақ, дұшпанын сенімділігімен мойындатқан біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям екенбіз. Сондықтан да мұсылман баласы әсте аманатқа қиянат жасамайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, егер саған біреу аманат тапсырған болса, аманатты иесіне қайтар дейді. Ал егер саған біреу қиянат жасаған болса, сен оған сатқындық жасама. Яғни сол жамандық жаса деген деп сен оған қарым қайтарма дейді. Яғни қараңызшы, қандай керемет дүние. Мұсылман баласы сен маған жамандық жасадың деп оған екесесін жасамайды. Керісінше көркем мәміледе болады. Бұл мұсылманның парасаттылығының, мұсылманның жоғарғылығының белгісі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің бір дұғасында: «Я Алла, аштықтан сақтай көр. Өйткені аштық адамды өз иелігіне алып, адамды қинайтын қандай жаман нәрсе. Және мені аманатқа қиянат жасаудан сақтай көр. Өйткені ол қандай жаман мінез, қандай жаман табиғат» деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан. Аманатқа қиянат жасау бұл адам баласының кемшілігі, яғни мінезіне және оның ақылағына нұқсан келтіретін өте бір жаман нәрсе болады. Ал енді аштықта әлбетте адам баласын шектен шығаратын, ар ұят дегенді ұмыттыратын және адам баласының абыройын төгетін нәрсе аштық екен. Соқтында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы нәрселерден сақташы деп Алла Тағаладан сұраған екен. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: «Біз бір адамды қызметке тағайындасақ, ол ине немесе одан да ұсақ түйек нәрсені алған болса, сол нәрсемен қиямет күні келеді» деді. Сол кезде ансарлардың ішінде қара торы бір кісі орнынан тұрып: «Я Расулалла, мен ол адамды көріп тұрғандаймын» деп айтты. Сонда пайғамбарымыз саған не болды дегенде: «Я Расулалла, маған берген қызметіңізді
қайтадан кері алыңыз деп айтты. Сол кезде пайғамбарымыз саған не болды деп сұраған кезде, мен сіздің осылай осылай дегеніңізді естідім деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, мен ол сөзді және де айтамын деп айтты. Яғни біз кімді бір қызметке тағайындаған болсақ, ол кісі өзінің берілген аманатқа қиянат жасамасын. Яғни сақ болсын. Оған берілгеннен алады, берілмегеннен өзі аулақ тұрады деген. Мұсылман баласы қоғамның болсын, жеке адамның болсын, немесе бір мекеменің болсын, затына ешқандай жағдайда қол сұға алмайды екен. Аз болсын, көп болсын, оны өз еркінен елене алмайды екен. Сондықтан да пайғамбарымыз салсам, аманатқа қиянат жасамауды біздерге өте мұқият болуымызға тапсырған. Сол үшін Алла Тағала иншалла әуелі адамдық аманатымызға сақ болуды және де Алла Тағаланың алдындағы біздердің міндетімізді орындауды және қоғамның алдындағы міндетімізді орындауды Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Ахиру дауана, әлхамдулиллахи раббиль алямин.